Елімізде оқу жылы 31 мамырға дейін ұзартылып, 35-36 аптаға дейін созылады. Бұл туралы оқу ағарту министрлігінде өткен жиында айтылды. 2022-2023 оқу жылының ұзақтығы 1-ші сыныптарда 35 оқу аптасы, 2-ші 11-ші сыныптарда 36 оқу аптасы болып бекітілді. Ал жазғы демалыс 1-ші маусымнан 42-тің 1-не дейін жалғасады. Сонымен бірге министрліктің шешіміне сәйкес, биыл қазақ тілінде білім алатын 1-ші сынып оқушылары әліппе мен ана тілін ғана оқиды. Ал орыс тілін 2-ші сыныптан, ағылшын тілін 3-ші сыныптан бастап меңгереді.